Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тәжмұханова. Қостанайда қоғамдық көліктерде жол жүру ақысын көтеру жоспарда жоқ. Бұл туралы қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінде хабарлады. Келер жылы әкімдік тасымалдаушылардың шығындарын өтеу үшін оларға берілетін субсидия көлемін айтарлықтай ұлғайтуды көздеп отыр. Айта кетсек, көлік компанияларының 50 жаңа автобус сатып алатыны белгілі болды. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Өткен аптада қостанайлық тасымалдаушылар жол жүру тарифін арттыруды сұрады, бірақ қаланың тұрғыны коммуналдық шаруашылығында бұл мәселе сол қалпы тұр. Өйткені әкімдік қоғамдық көлік жұмысына субсидия сомасын ұлғайтуды көздеп отыр. Бұл қаланың барлық компанияларына 1,5 миллиард теңге бөлінді, келесі жылы ол 3 миллиардқа дейін ұлғайту жоспарлануда. Қазір субсидияланып жатқаны бұл 2010 жылдың есептік тарифі бойынша, яғни 2010 жылы есептелген айырмашылық. 2020 жылы есептік тариф тағы да өзгерді, 2021 жылы ол тиісінше тағы да өзгереді, бірақ біз 2010 жылдың субсидиялы есебінен алып жатырмыз. Нұралы есерге патап өткенде бүгіннен бастап 102-ші маршрутты 3 автобус қосылып, оларды 8-ге дейін арттырды. Бұл тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында бұл автобустың күтілуін 40 минуттан 20 минутқа дейін қысқартуға мүмкіндік береді деп үміттенеді. Тасымалдаушылардың проблемасы олардың жүргізушілері жоқ. Біз тасымалдаушыларды сотқа бердік. Тұрғындар тарапынан да шағым түсті, және далада да суық. Мұның бәрі түсінілет, қабылданады. Осыған байланысты тасымалдаушыларды 102-ші маршрутқа тағы 2 жүргізушіні табуға мәжбүр етті деп айтуға болады. Бірақ онда 18-ші және 19-ші маршрутта жүргізушілердің жетіспеушілігі тіркелген. Автобустардың санында артып отырған жоқ, жетпей жатады. Бұл мәселені деп сықтайтын боламыз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінде сондай-ақ келесі жылы тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қосымша тасымалдаушыларға кейіннен сатып алу құқығымен жалға беру үшін қаржылық лизинг шартымен 50 автобус сатып алатынын айтты. Сарыарқа автопром зауытында шығарылатын 8 метрлік автобустар 56 орынға есептелген. Тасымалдаушылардың әрқайсы жаңа автобус ала алады деген мәселені қарастыруда, яғни келесі жылы төлем жасап, оларды маршрутқа жіберу үшін тиісінше жүргізушілерді жұмысқа қабылдау қажет. Алайда жүргізушілермен қазір жағдай тапшылық. Нұралы Есергепов атап өткенде 50-дің 20-сын ТТС компаниясы сатып алуды жоспарлап отыр, бірақ тасымалдаушылардан да өтініштер әзірге келіп түсуде екен. Төбесі жаңартылды, лифт шахталары жаңартылды, жертөледегі құбырлар ауыстырылды. Бұл Текстильщиков көшесіндегі үйдегі пәтер иелері бірлестігінің небәрі жарты жылдағы жұмысының нәтижесі. Мүлік иелерінің қауымдастығында төлейтін ақшалардың мөлшері пәтер иелері кооперативіне төлеген ақшасынан айырмашылығы жоқ. Дегенмен осындай айқын артықшылықтармен облыс тұрғындары өздері тұрып жатқан үйлердің жауапкершілігін өз қолдарына алуға асықпай отыр. Бүгінде 62 бірлестік қана тіркелген. Қостанайда 1000-нан астам көпқабатты үй бар. Аз уақыт ішінде біздің тұрғындардың азабы жойылды. Андрейдің жұмысының арқасында үйдің төбесі жөнделді, жедел сатының біліктері қалпына келтірілді. Бұл біздің үйді салынғаннан бастап кемшілігі болатын. 9 қабатты үнемі суға батып тұратын. Жертөледегі құбырлар толығымен пластикқа ауыстырылды. Ксения Данилова жүзіндегі күлкісін жия алмай, олардың меншік иелерін біріктіру жайы 6 ай ішінде бір ғана рет жүзеге асырылғандығы туралы айтады. Жеке пәтер иелерінің кооперативі 7 жыл ішінде шеше алмаған мәселелер жаңадан құрылған ұйымның мойнына берілді. Кіре берсе де жағдай өзгеріп, қайда таза бола бастады. Тазалаушы қызметкерлерді енді үй тұрғындары өз беттерінше жалдайды. Жоғарыда айтқанда бізде жеке персоналдар бар: техник, сантехник, электрик. Міне, кіре берсе тазалықты тазалаушы тікелей түрде сақтайды. Бұрын бәрі нашар болатын. Ксения айтқандай, мүлік иелері бірлестігінің сайланған төрағасы Андрей Рублев те осы үйде тұрады, сондықтан ондағы барлық проблемалар туралы алдын ала біледі. Мысалы, балалар алаңының абаттандыруы, сонымен бірге жаңа жылға ауылда шырша орнату да жоспарға алынған. Бұл жағдайлардың бәрінде ай сайын мүлік иелерінің бірлестігіне төлетін сома өзгермеген. Жарналардың еш айырмашылығы жоқ, барлығы да төлем бойынша, бірақ көп жұмыс атқарылды. Себебі адам біз неге тұра және ол қызығушылық танытады. Алайда қостанайлықтардың барлығы мүлік иелерінің бірлестігіне немесе жай серіктестікке өтуге асығар емес. Оларды құжаттарды рәсімдеуге қиындықтар қорқытады. Бар жауапкершілікті мойнына алғысы келетіндер көп емес, бірақ бұл жылдан бәрібір өтуге тура келеді. Себебі келесі жылдың жазында жеке пәтер иелерінің кооперативтері жойылады. Қостанайда 1200 үй бар, олардың көпшілігі кішкентай. Оларға жай кәсіпкерлік ұйымдастыру жақсы болады, ал 30 пәтерден көп болса, мүмкіндігінше мүлік иелерінің бірлестігіне көшу керек. Себебі бұл адамдарды қорғайтын заңды форма болады. Олардың банкте жеке шоты, жеке БСН-і бар. Сондықтан мүлік иелерінің бірлестігін құрудың артықшылықтары көп. Мүлік иелерінің бірлестігінің барлық атқарушылықтарын 62 пәтерлі үйдің тұрғындары бағалай алды. Олардың саны облыс орталығында тіркелген. Қостанайларды басқарудың жаңа формаларына көшуге ынталандыру үшін тұрғын үй қатынастары бөлімінің мамандары тұрғындармен кездесулер өткізді. Онда барлық алгоритм ежей тежелі айтылды. Мессенджерлерде түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Алғашқы кеңесті Айкөмек қызметінен 109 нөмірі бойынша алуға болады.
Қостанай облысында америкалық Pfizer фармацевтикалық компаниясының препаратымен егу жалғасуда. Қазір 12-18 жас аралығындағы екпе алған жасөспірімдер қатарына бала емізетін аналар осылды. Нөмірі екінші емханада 6 айыл екпе алды. Осылайша, өздерінің коронавирустық инфекцияның ауыр зардаптарын қорғауды жөн көрді. Юлия Самуратованың баласы бір жаста, осы уақыт ішінде әйелі оны емізіп келеді және ары қарай жалғастыруға ниетті. Сондықтан оған қоңырау шалып Pfizer вакцинасын егуді ұсынған кезде оның бірінші сұрағы бұл емшек сүтіне қалай әсер етеді деген болатын. Бала емізетін ана арқашан менің балам зардап шегіп қалмайды ма деп қорқады. Әрине мен келістім, өйткені оның балаға зияны жоқ екен. Керісінше сүтпен бірге қорғаныс беріледі. Вакцинация жақсы идея. Нөмір екінші емханада бұл вакцинациямен егуді кеше күннен бастады. Ол жасөспірімдерден басталды. Кеше олардың 6-ауы егілген. Медицина қызметкерлер бүгін олардың жағдайын нақтылау үшін қоңырау шалыпты. Барлы өздерін жақсы сезінген. Кейбіреулерінде вакцинация орында ісіну бар. Ал бүгін бала емізетін әйелдер вакцинацияға шақырылды. Олардың 6-ауы келген. Әрқайсы әртүрлі әсер еткен. Сүтке айтарлықтай әсер жоқ. Біз вакцина үшін клиникалық сынақтан өтті, тамақтандыруға әсер етпейді және қалыпты өмір салтын ұстануға болады деп айтып отырмыз. Нөмір екінші емханаға барлығы 8 мектеп жатады. Бүгін 12 жастан 17 жасқа дейінгі 3000-нан астам жасөспірім. Әзірше тек 70-ге жуық ата-аналар келісім берген. Жүкті әйелдерге келетін болсақ, олардың саны 200-ге жуық дейді медицина қызмет және олардың 35-і вакцинациялауға келіскен. Сонымен қатар кеше емханалық американдық вакцинаның 30 дозы салынған, етен тағы да 30 әкеліне деп күтілуде. Қазақстанда тұңғыш рет еліміздің ең қатал колониясы УКАЖ 61-3 өмір бойына бас бостандығынан айырылған жерде тігін өндірісі ашылды. Педофилдер, кісі өлтірушілер, қара бүркіт түрмесінің сотталушылары үшін ғана емес, Қазақстандағы басқа да сотталғандар үшін түрме формасын тігіп береді. Әзірге небәрі 11 адам жұмысқа орналасқан, дегенмен келесі жылдың басында жұмыс киімінің өндірісін кеңейту жоспарланып отыр. Кәдімгі өмірде біздің әрқайсымыз жұмысқа қуана келе бермейміз, алайда бұл жерде жағдай басқаша. Бұл халықта қара бүркіт деп аталатын УК-161 колониясы және бұл адамдар қазір жұмысқа көңіл күймен келген, себебі өмір бойы бас бостандығына айырылғандар Қазақстанда алғаш рет жұмыс істеуге мүмкіндік алды. Қазақстанның ең қатал колониясында тігін цехы жақында ашылды. Қылмыстық атқару жүйесі тәжірибесінде алғаш рет тұтқындарға жұмыс істеуге рұқсат етілді. Олар мұнда тек қара бүркіт тұрғындары үшін ғана емес, сонымен қатар Қазақстанның басқа да тұрғындары үшін арнайы киім тігеді. Тікенді сымның артындағы жұмыс күні көптеген адамдар сияқты таңғы 9-да басталады. Тек тордың терезелеріндегі перделердің орнына ыңғайлы кеңсенің орнына арнайы жабдықталған камера. Мұндай қауіпсіздік шаралары аса қажет. Қазір аса ауыр қылмыс жасалған адамдар биялайлар мен күртешелер тігуде. Сергей Пахтусовтың жұмыс процесінен алшақтау ұзаққа созылмады. Бұндағы ережелер қатал және сұхбаты тек осылай жазуға тура келді. Өз сүйіктісімен оның әжесі мүшелеп тастаған родынылық ер азаматты өндіріске оқытудың шебері деп атауға болады. Өйткені оның тігінісінде тәжірибесі бар және ол өз білімімен басқа сотталғандармен бөліседі. Оның жолы болды деп айтуға тұрады, себебі өзінің шексіз мерзімнің бір жылы өтісімен ол жұмысқа орналасқан. Тігін шеберлігіне мен бұрыннан үйренгенмін. 20 жыл бұрын және осы уақыт ішінде жұмыс істедім. Бұған дейін бас бостандығымнан арылып мерзімді өтегенде тігін ісімен айналыстым. Кейін бостандыққа шыққанда да тігін ісін қолға алған едім. Қазір бізге жұмыс істеуге талап арыз сөйлеуге мүмкіндік беріп осыны ұсынды. Бұл үлкен демеу. Қара бүркіттің әкімшілігі де бұдан артық шықтар көреді. Өмір бойы бас бостандығынан айырылғандардың жалақысының 50% жәбірленушілердің талаптарын өтеуге жұмсалады. Көбінесе сомалары миллиондап есептеледі. Еңбек ұжымын қалыптастыру қиын болған жоқ. Тілек білдірушілер көп. Нәтижесінде 160 адамның арасынан небәрі 11 адам таңдалып алынды. Біріншіден біз мүдделі қызметтермен іріктедік. Бұл бізде психологтар, сотталғандардың еңбегін ұйымдастырушы ұйымдар, мен тікелей өзімде қатыстым. Еңбек республикалық мемлекеттік кәсіпорынның шебері. Біздің алғашқы іріктеуіміз мынадан тұрды. Психологиялық, эмоционалдық жағдай, яғни адамның ақыл-есі тұрақты, жұмысқа дайын, алға ұмтыламын деген тілегі бар адамдар алынды. Келесі жылы өндірісті кеңейту жоспарлануда. Осылайша өмір бойы бас бостандығынан айырылған 40-қа жуық адамды жұмысқа орналастыруға болады. Парламент сенатының депутаттары Ерік Сұлтанов пен Әлімхан Құртаев Қостанай облысында жұмыс сапарымен болды. Сапардың мақсаты облыстағы кәсіпорындарда қанша бос жұмыс орны бар. Олардың жұмыс күші артық аймақтардан азаматтарды қабылдауға дайын ба, әлде дайын емес пе деген сауалдарды анықтау. Белгілі болғандай, өңірде болашақ қоныстанушылар үшін әлеуетті орындар жеткілікті.
Бекіткіштер мен басқа да жабдықтар Қазақстанда шығарылады. Қойылған тұтас аралықтар біз үшін бұл жаңа технология. Сенат депутаттарына Камлит кезе зауытын өкілдер бірден екі зауыт, Шойынқұй және Жетеші көпірлердің басты бірлестерін шығаратын өздерінің құрылыс алаңдарын көрсетуде. Біріншісінің құны 78 миллиард теңге, екіншісі 82,5 миллиард теңге. Пайдалануға беру 2024 жылға жоспарланған. Дәл сол кезде бұнда көп жұмысшылар қажет болады. Кем дегенде 700 адамды жұмысқа алу қажеттігі туындайды. Біздің сапарымыздың мақсаты жұмыс күші артық өңірлерден қоныс аудару мүмкіндігін қарастыру. Оңтүстіктен солтүстікке облыс әкімімен кездесу барысында қоныс аударушыларға арналған кенттердің құрылысы және олардың жұмыс орындарымен қамтамасыз ету мәселелері қаралды. Біз ісіз көпомен кездесу өткізіп, олардың 800 бос жұмыс орнына адамдарды қабылдайтындығына көз жеткіздік. Сарыарқа автопромда сенаторлар бос жұмыс орындарының санына да назар аударды. Бұл кәсіпорын машина жасау саласындағы ең ірі кәсіпорындардың бірі. Мұнда жеңіл және жүк көліктері, автобустар мен ауыл шаруашылық техникалар құрастырылады. Осы жылдың басынан бері мұнда 44 мың автомобиль жиналды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңінен 44% артық. Бүгін біз мұнда мыңға жуық орын жетіспейтінін анықтады. Біз мұнда барлық жағдайдың жасалғанын көрдік. Түс, газ, көлік, оқыту, бір айдан колледжге дейін. Сондықтан бұл ынтымақтастықты жақсы және жағымды мысалдарының бірі деуге болады. Кәсіпорын өкілдерінің мәлімет етінші, бүгінде Сарыарқа-автопромда 1700-ден астам адам еңбек етеді. Мұнда өндірістің кеңеюіне және жаңа ғимараттардың құрылысына байланысты жаңа жұмыс орындары қажет болады. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.